Барлықтарыңызға сәлем, арнамызға қош келдіңіздер. Әкелер неге ұл баланы қалайды? Баланың бәрі бірдей, алайда көптеген ер азаматтар тұңғышы ұл болуын қалайды. Балалары өмірге келіп, өскен соң ұл балаларына қарағанда қыздары тәтті болып кетеді. Халық арасында жігіт қызғаншақ болса, қыз бола береді деген ырым бар. Қыз балалар өскенде басқа үйдің отын жағуға кетсе де, төркініне қарайласып, ұл балаларға қарағанда қамқор болады. Ер адамдар ұл баламен бірге ойнағысы келеді. Ешқашан есеймейді, үнемі бала болып қалады дегенді естіген боларсыз. Олар туған баласымен атысып, алысып, төбелесіп ойнағысы келеді. Қолына затты енді ұстап үйренген баланың қандай істерге қабілетті екенін білмесе де өзі ойнағысы келетін ойыншықтарды әкеліп береді. Мұндайда қыз балаларға қарағанда ұл баламен ойнаған әлде қайда жақсырақ көрінеді. Өзінің кішкентай түрін көргісі келеді. Тура өзінен айнымайтын кішкентай адамды көру кімде-кімге қызық. Ол тіпті қылықтарына дейін, сөздеріне, жүріс-тұрысына дейін сізді қайталағанын көрген кезде құдіретке таң қалмасқа шараңыз қалмайды. Мұрагер. Әр ер азаматтың арманы соңынан ұрпақ қалдыру. Өз атын, тегін жалғастыратын бір ұлы болса, басқалары қыз бола ма, ұл бола ма оған алаңдамайды. Сол себепті тұңғышы ұл бала болуын қалайды. Қыз тәрбиесі қиын, әсіресе қазіргі қоғамда қыздарды тәрбиелеп өсіру өте күрделі іс. Адамның тағдыры ниетіне байланысты дегенмен алда не күтерін болжап болмайсың. Неше түрлі адам бар, неше түрлі көзқарас, неше түрлі ой бар. Қай адамның қандай пиғылы барын қыз балаға үйретпек түгіл, ата-ана өзі де ажырата алмауы мүмкін. Сондықтан ол бой жетіп, басқа табалдырықты абыроймен аттағанша ата-анасы жанын шүберекке түйіп отырады. Енді бір әкелер ханшайымдарына қорғаныш керек дейді. Ең бірінші қорғаны тірегі әкесі болары анық. Алайда өзімен қатар өсетін ағасы болуының мәні зор. Ағасы бар қыздар әлде қайда бақыттырақ. Бізбен болғандарыңызға рахмет, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар.